Орман шаруашылықты таңдаған себебім, ол біздің, менің отбасымда ағаларым барлығы это сол мамандықпен көбі жұмыс істейді. Солардың іздерін қояйын деген ой. Оқуды тәмамдап, ауылға мамандық бойынша жұмыс істеуге барғым келеді. Әскерге барып, жақсы көрсеткіш көрсетіп, осылай грантпен келіп оқуға түсуін көбіне кеңес беремін. Негізі ол өте жақсы нәрсе: бірден, Отан алдындағы борышыңды атқарып келесің, екіден, осындай саған үлкен өмірге деген бір этот не береді, құштарлық береді ғой, оқығың келеді. Мұндай мүмкіндік көбінде бола бермейді деп ойлаймын. 4 жыл оқуымды ешқандай қиыншылықсыз, сүрінбей, аман есен бітіріп кету ойым. 5511 әскери бөлімде, ұлттық ұланда мен жобаларымды көрсетіп, IT программирование колледжде алған мамандығымды, өз борышымды атқарып және көрсетіп, соны грантқа оқуға түстім. Грантқа түскеніне өте ризамын. Осы жерде көптеген достарды жаңа таба аласың. Ендігі мақсатым Торайғыров университетінде үлкен мамандық алып, енді 4 жыл бойы тегін оқу аламын. Осы ата аналарым мақтанышы болсын деп соны ойлаймын.